Америкаға ат басын бұрған әйгілі скрипкашы Жәмилә Серкебаева отанымызға қайта оралды. Тек демалуды көздемеген жұлдызымыз ол жақтың сахнасын да біраз шулатты. Сондай-ақ ол Майамидің орталық радиосымен де сұхбаттасқан көрінеді. Олармен жексенбілік кеште бір сағат отырып әңгіме дүкен құрдық. Мен оларға отанымыз, мәдениетіміз, салт-дәстүріміз және музыкамыз туралы сыр шерттім. Иә, жасырмаймын, бір сағат уақыт бойы елім жайлы, оның мәдениетіне сіңірген еңбегім туралы американдықтарға айтқаныма қуаныштымын. Жәмилә ханым тек Америка бақ өкілдерімен ғана емес, сонымен қатар шетел жұлдыздарымен де достасып үлгерген. Сахнаның төріне шақырған әнші Роберт Митчеллмен бірден танысып үлгердім. Жұрт алдына шығып кеш ерткенімде олар таң қалды. Себебі шоу бағдарламада бұл жаңа әрі қызықты өнер болды. Жәмиләнің сөз төркінінен қыз мезгілінде қайта Америкаға жол тартып, шетелдік әріптестерімен қызметін жалғастыратынын байқадық. Ал әзірге келіссөздер жүргізіліп жатқанын және жақын арада жұртты жаңа дуэтпен қуантатынын айтты. Десек те, адам өз елінде, қоға көлінде көгерерін естен шығармағайсыз, Жәмилә ханым.